Ақтауда бірінші шағын аудандағы жол жөндеу жұмыстары тұрғындардың көңілінен шықпай отыр. Олардың айтуынша, ойықтарға құйылған асфальт негізгі жол төсемінен бірнеше сантиметрге биік. Прям трамплины. Не могу передать высоты, насколько примерно сантиметров приподнято. Тұрғындардың бұл шағымын қала әкімі барып өз көзімен көріп, осы жолдарды жөндеумен айналысатын мердігер мекемеге тапсырма берген. Оның үстіне бұл жасалған жұмыстар үшін мекеме әлі ақшасын да алмаған. Халықтың арзына құлақ түрген тапсырыс алушы компанияда бұл жағдайға қатысты бірден жауап берді. Бұл жерді асфальтны технология сәйкес жасалған, тапсырыс берушінің тапсырысына байланысты жасалған барлық талаптарға сәйкес. Біз мына ойлы шұқырлы жерді ең алдымен кесіп аламыз, яғни ойылған жерді. Содан біз артық 3 сантиметр артық шығарып кетеміз асфальтты. Себебі мына кесілген жермен біз бірдей қылып кететін болсақ, асфальт ертеңгі күнде қалпына келмейді. Яғни ол қайтадан ойық болып қалады, арасына су кіріп, және болмаса тағы және тағы да басқа заттармен. Мына артығына шығарып кететін себебіміз клей астындағы, мына бірінші щебенка саламыз, щебенкадан кейін битум құямыз. Сол битум клей асфальтты жақсы ұстап отырып қалу үшін біз артығымен шығарып кетеміз. Егер де ертеңгі таңда бұл асфальтты талапқа сәйкес емес, технологияға сай емес десе, біз мердігер мекеме бұл асфальтты алып тастап қайтадан, яғни орнына келтіріп беруге дайынбыз. Қаладағы барлық қалашылық жолдарды жөндеумен аталған мекеме айналысады. Негізі 919.800 шаршы метр жол жөндеу жоспарланған. Қала әкімдігі барлық жол жөндеу жұмыстары талапқа сай болған соң ғана қабылданатынын жеткізді. Шымазия Оразай, Бауыржан Ясқұл, жаңалықтар.